Луиза Хейдің танымал әрі шабыттандыратын цитаталары. Олар позитивті ойлау, өзін-өзі сүю және ішкі сауығу тақырыптарына арналған. Мен өзімді терең және толық сүйемін және қабылдаймын. Менің өзімді жақсы көруім – барлық жақсылықтың бастауы. Мен өзімді қандай болсам, сондай күйімде жақсы көруге лайықтымын. Мен кемшіліктермен бірге тұтаспын. Менің жүрегімдегі махаббат – ең үлкен емші күш. Мен әлемге махаббат таратамын және ол маған еселеп оралады. Мен бақытты болуға және өмірден ләззат алуға рұқсат беремін. Менің әрбір сөзім мен ойым – махаббат көрінісі. Мен өзімді қабылдағанда, әлем де мені қабылдайды. Айнадағы бейнемді сүю – менің алтын ережем. Өзіңді қатты жақсы көр, әсіресе көңілің түскен сәтте. Мен әрқашан өзіме қамқор боламын. Кешіру – бұл өткенді босатып, болашаққа жол ашу. Мен өзімді де, басқаларды да кешіремін. Менің жүрегімде ешкімге деген өкпе, реніш жоқ. Өткеннің ауыр жүгін тастау – менің таңдауым. Мен барлық ауыр сезімдерден азатпын. Кінә сезімі – пайдасыз сезім, мен одан құтыламын. Мен өзімді жасаған қателіктерім үшін кешіремін. Мен өз өмірімді жаңа бастауға лайықтымын. Мен өзімді азат етемін, сонда олар да азат болады. Біздің таңдаған ойымыз – өмір кенебіне сурет салатын қылқалам. Менің әрбір ойым мен сөзім менің болашағымды құрайды. Мен тек позитивті ойлар мен сөздерді таңдаймын. Мен қиындықты емес, тек ойымды түзеймін, сонда қиындық өздігінен реттеледі. Менің сана сезімім менің өмірімді жасайды. Менің саналы ойларым – менің бақытымның кілті. Менің ойларым мен сезімдерім оң өзгерістер әкеледі. Мен өзіме және өмірге деген көзқарасымды өзгерте аламын. Мен жаңа, жақсы өмірге дайынмын. Менің денем әрқашан сау және толыққанды жұмыс істейді. Мен денемді махаббатпен және құрметпен қабылдаймын. Менің денсаулығым күн сайын жақсарып келеді. Менің әрбір жасушам сүйіспеншілікке толы. Денемді тыңдау – менің даналығым. Менің таңдаған ойларым – денсаулыққа апаратын жол. Өз денсаулығым үшін толық жауапкершілікті аламын. Мен барлық аурулардан азатпын. Менің иммунитетім мықты және сенімді. Әлем толған бақ, дәулет, ол мені келіп көруді күтіп тұр. Мен молшылықты қабылдауға дайынмын. Ақша маған оңай және жиі келеді. Менің табыс көздерім үнемі өсіп отырады. Мен байлық пен берекенің лайықты иесімін. Менің өмірімдегі барлық жақсылықты қабылдаймын. Менің қаржылық жағдайым күннен күнге жақсаруда. Мен өзімнің еңбегімді жоғары бағалаймын. Қиындықтар – бұл білім алу және жетілу мүмкіндігі. Мен әлемді деніммен қабылдаймын. Менде барлық сұрақтарға жауап бар. Мен өмірдің барлық сыйларын қуана қабылдаймын. Менің қазіргі сәтім керемет және бақытты. Мен үнемі өсіп, дамып келемін. Өмір мені қолдайды. Менің өмірімдегі барлық нәрсе жақсылыққа айналады.